Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін фанта қосылған пирог дайындаймыз. Өте оңай. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен жұмыртқамызды миксерлейміз. Менде жұмыртқа кішігірім болғандықтан 5 жұмыртқа қолдандым. Енді жұмыртқамызға шекерді аз-аздан қосып отырып миксерлейміз. Бізде шекер толық еру керек. Енді осы жұмыртқа массамызға сұйық маймен фантамызды құйып, біркелкі болғанға дейін тағы да миксерлейміз. Енді ұнымызға қопсытқышымызбен ванилинді салып, еліктің ішінде араластырып дайындап аламыз. Енді ұнымызды салып, миксерлейміз. Онды аз-аздан бірінші бөлікке бөліп салыңыздар. Бізде қамыр сұйық болмайды, осындай қойылықта болу керек. Біздің қамырымыз дайын. Менде ыдыстың диаметрі 28 сантиметр. Осыған қамырымызды дайын болған қамырымызды құйып, қызып тұрған 180 градус пеште 25-30 минутта пісіріп аламыз. Бір келіп кетіп жайып шығыңыздар. Фантамен жазылған пирогымыз дайын. Қазір кесіп көрсетемін. Биік боп көтерілді. Өте жұмсақ, нәзік болып шықты. Барлықтарыңызға ас болсын.